Қошының қалқы қазаннан бер қоныс тойын тойлай алмай жүр. Алда 10 жыл күткен үйін әкімдік жуықта береміз дегелі де біраз күн өтіп кеткен. Енді баспана аласың деп балаша алдаған жергілікті билік биылда пәтерсіз қалдырама деген күмән бар. Тіпті көптен бері кезекте тұрғандар кенеттен тізімнен де шығып қалғанын айтады. Үміттен гөрі күдігі көбелмен әріптес Маршат Әділжанқызы десіп келді. Ал біз мұқтажбыз, біз қаншама ақша төлеп үй жалдап жүрміз. 5 баламен де квартираға ала қоймайды. Күлшат Тоқпетова 2021 жылдан бері баспана кезегінде тұр. Жалдамалы пәтерге ай сайын 160 мың теңге төлейтін көп балалы ана әкімдік табалдырығын тоздырып біткенін айтады. Бүгінде әкімнің қабылдауына келген ол атқа мінермен жолы қалмапты. 25 қазанда пәтер кілтін аласыңдар деген қала әкімі уәдесін орындап үлгермей, бір апта бұрын жаңа қызметке ауысып кеткен. Баспанаға мұқтаж жандар енді жаңа әкімнен үмітті. Алайда қала басшысы мұңын айтып келген жандарды бүгінде қабылдамай, орынбасарын орнына қалдырып кетіпті. Очередь жылжымағаннан біз қорқамыз. Арасына адам тығып жібере ма, не болатын? Сондай-сондай бізде сұрақтар көп. Бірақ нақты ешкім бізге жауап бере алмайды. Мына жаңа әкім келді деп қуанып едік. Міне өзім операциядан кейін зорға қисандап келдім. Әкімге деп жазды, бірақ әкім өзі жоқ. Неге қарапайым халықтың алдына шықпайды? Біздің мұңымызды неге тыңдамайды? Күлшат сияқты талайдан бері үй ала алмай жүргендердің бірі Меруерт Нұрланқызы. Ол 2 жылда кезегім тек 2 орынға жылжыды деп ашулы. Әлеуметтік осал топқа жататын жандарға берілетін пәтерлер әділ үлестірілсе, арнайы сайттың жұмысы реттелсе деп тілегін жеткізді. Үй кезегіне 2022-де тұрдым. 4 балам бар. Енді 97 болып тұрдым. 2 жылда өтті. 2 жылда 2 ғана очередке жылжыды. Қазір 95-мін. Менің мәселем дұрыс сол, кезек жылжымайды. Келеміз, үйлер беріліп жатыр, бірақ кезектен сайты ретсіз. Көп балалы аналар кезек мәселесіне келгенде жергілікті атқа мінерлерден мардымды жауап ала алмайсың дейді. Ал Қосшы қаласы әкімінің орынбасары арнайы сайтта бәрі ашық көрсетілді деп жағдайды түсіндіріп беруге тырысты. Электронды кезекке жергілікті атқарушы органдар да, депутаттар да, қоғамдық кеңес те әсер ете алмайды. Бәрі ашық болу үшін осылай электронды кезек жасалды. Бір кездері біздің тұрғындардың кезегіне Целиноград ауданы мен Ақмола ауылынан келгендердің кезегі қосылды. Оған дейін кезек қағаз жүзінде болды. Енді электронды кезекке кірмегендер мәселесін тек сот арқылы шеше алады. Қосшы қаласының тұрғыны Айжан Бейсекова қайтыс болған әпкесінің баласына берілуі керек баспанасын әлі ала алмай жүр. Жергілікті билік республика күніне орай 100 үйдің кілті үлестіріледі деген уәдесін орындамағанын айтады. Ал құрылыс бөлімінің басшысы бұл мәселені жөндеу жұмыстарының уақытылы аяқталмағанымен байланыстырады. В этом году 180 квартир. Биылғы жоспарда 180 пәтер қарастырылған, оның 20-сын біз сатып алдық. Ал 100 пәтердің 67-сі толық дайын, 33 пәтердің жөндеу жұмыстары 90% аяқталды. Айдың соңына дейін 100 пәтер үлестіріледі, яғни 90-ның басында комиссияға тапсырамыз. Қалған 60 пәтердің жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Олар да шамамен 90 айында әкімдікке тапсырылады. Әкімдік өкілдерінің тағы бір уәдесін алған әлеуметтік осал топқа жататын жандарға енді 90-ды күтуден басқа амал жоқ. Аршат Әділжанқызы, Нұрлан Өтеген, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Ақмола облысынан.